Басым, ёбаный рот. Ё-моё, менің заттарым қайда? Ё-моё, ұрлап кетті ма, не? Так, ё-моё, қарным ашып жатыр ғой. Так, заттарым жоқ, достар. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен мен, Деленушка, және де бүгінгі видеода біз ауылдағы өмір сериясын жалғастыратын боламыз. Достар, менің заттарымды біреу алып кеткен ба? Полный заттарым жоқ, ё-моё. Так, далада жестко жауын болып жатыр, походу үйге қайту керек сияқты. Достар, мен мына орманда түней алмаймын. Так, жол қайда еді? Походу осы жақтан келген сияқтымын. Қазір енді, достар, мен үйіме қайтайын. Так, қаңғып жүре, үйге қайтайық. Так, ё-моё, о, ауыл, вот ауылды көріп тұрмын, ауылды сағынып кеттік қой, ё-моё. Так, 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 тез тез барсақ қой осы үйіме. Так, достар, ана жер полицейский машиналар толып тұр. Так, полициялар, достар, полицейский машинамен полициялар менің үйімнің алдында толып тұр. Ё-моё, труптар! Офигеть, офигеть, ё-моё, қандай труптар? Менің үйіме не болған? Так, ё-моё, саламатсыз ба, полиция мырза, саламатсыз ба, саламатсыз ба? Мен осы үйдің тұрғынымын, иә, осы үйдің тұрғынымын. Короче, менің үйімде не болып жатыр? Маған бәрін түсіндіріп беріңізші. Саламатсыз ба, Дәурен мырза! Біз сіздің үйіңізден өте көп труптар тауып алдық. Оның бәріне сіз кінәлі екенсіз, осының бәрін өлтірген сіз. Сіздің отпечаток пальціңізді тауып алдық және де бізде полный доказательство бар. Енді сізді біз бас бостандығынан 5 жылға айырамыз. Ренжімеңіз, бірақ бізде заң солай. Қайдағы 5 жыл, ей, қайдағы 5 жыл бас бостандығы? Мынау, мен өлтірген жоқпын, шын айтамын. Ол маньяк, басқа бір маньяк мына үйде тұратын. Бұл жерде ауылдағы тұрғындардың бәрі айтуынша, сіз маньяксыз, сіз бәрін өлтірдіңіз. Значит, сізді біз қазір бөлімшеге алып кетеміз. Е, қумаңызшы, е, қайдағы 5 жыл, е? Менің шаруам жоқ, бұл заң бойынша сондай. Сондықтан қазір сіз тез тез өзіңіздің үйіңізде керек заттарыңызды алып, өз киіміңізді киіп және де бізбен бірге бөлімшеге барасыз, машинаға отырасыз. Ё-моё, қумаңыздар, е, қумаңыздар, бармаймын мен, е, бармаймын, бармаймын, қумай. Сіз бізге ондай отказ жасай алмайсыз. Егер де сіз қазір өзіңіз тез тез көлікке отырмасаңыз, біз сізді күштеп апарамыз. Е, қайдағы күштеп? Сендер қуасыңдар ма? Жоқ, қазір егер де отырмайтын болсаңыз и егер де полицияларға қол көтеретін болсаңыз, біз сізді егер де атып тастауға дейін. Барамыз, е, қумаңыздар, е. Так, ё-моё, достар, енді мен бара салайын енді. Чё за фигня? Мынандай труптар, полиция, астында тағы труп. Так, мына жерде де скелет, ё-моё, сасып жатыр ғой. Так, достар, енді мен өзіме тамақтан алып кетейінші. Окей, так, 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 осы жетеді деген ойдамын. Енді киімім жоқ, үстімде киімім, бәрім, бәрі затым жоқ қой, ё-моё. Так, ё-моё, чё за фигня? Уф, ё-моё, полиция дофига, сирена. Қайда, қайда полиция мырза, полиция мырза, ей, жауап берсеңізші! Мынау неадекват па, не зат мынау? Мен қай көлікке отырамын, соны айтып жібересіз ба? Арғы огород жақтағы сол жақта бір екі көлік тұр, соның біреуіне барып отырыңыз дәл қазір. Қазір біз сізді мына жерді тексеріп болған соң бөлімшеге алып кетеміз. Жақсы, көп көп рахмет. Ё-моё, достар, мен 5 жылға бас бостандығынан айырамыз дейді. Бір жерде көлік тұр, айналып өтейін. 5 жыл, ё-моё, походу мына екеуін айтқан сияқты ғой. Ладно, онда, достар, мен енді бөлімшеге барған соң кездесеміз. Қазір ана менің үйім тексеріп екен, менің отпечатогым табылды дейді. Достар, қайда екенін білмеймін. Йоу, достар, мінекей, мені де бөлімшеге алып келді. Мінекей, осындай таулы жерде екен бөлімшесі. Так, енді мосттан өтеміз. Кеттік, кеттік. Ё-моё, достар, стрёмно болып тұр. Саламатсыз ба, саламатсыз ба, саламатсыз ба, полиция мырзалар! Енді мені босқа бос қамап тастады. Сенің үйіңнен труп табылды, сені қамаймыз 5 жылға дегендей. Бәріңіз естідіңіздер, иә? Иә, сен, бізде полный доказательство бар, қазір саған бәрін камерадан көрсетеміз. Қандай камера? Менің үйімде камера жоқ еді ғой. Сенің үйіңде скрытый камера бар екен, біз содан бәрін анықтап алдық. Ал енді сендер мені жақсы қамап жатсыңдар енді, себебі болды ау, маньяк дедіңдер. Енді сол камерадағы видеозаписьті маған көрсете аласыз ба, а? Көрсете аласыз ба? Әрине, біз сізге бәрін көрсете аламыз. Егер де бізде доказательство болмағанда, біз сізді қамай алмайтын едік. Канал көрсетіңізші. Мына ноутбукқа отырыңыз, көрейік. Ал, достар. Е, анау мен емес е, мен емес, қумаңдар. Е, анау мен емес е, мен емес. Анауларды өлтірген, қумаңыздар. Е, мен қамамайын, кетіңдер бар. Е, кет, жолама маған. Уф, достар, көрдіңдер ме, ананы? Маған ұқсаған біреу, дәл мен сияқты біреу. Короче, ана жерде адамдарды өлтіріп, бір сүйектерін қалдырып кеткен бізде. Полный доказательство бар, бізді жындыға санамаңыз. Тез тез арғы бөлмеге кіріп, өзіңіздің камераңызға барып отырыңыз. Ё-моё, достар, мен бәрібір қашып кете алмаймын, мына жерде камера тұр. Так, кеттік. Ал, походу, осы ау деймін. Ё-моё, астын қараңызшы. Так, мынаған кірсем ба, кірмесем ба? Ладно, достар, кірейік. Ал бәрібір мен ана жерде көп полициядан қаша алмаймын. Енді, достар, осы серияны аяқтаймын. Ё-моё, мен жай қамап тастады құрдан ғой. Ё-моё, ана маньяктың ісі ғой осы бар ғой, достар. Ана маньяк сол ғой мені осындай жағдайға жеткізген. Так, достар, онда енді осы жерден серияны аяқтаймыз. Сіздермен болған мен, Делинушка. Амандықта жүздескенше, сау болыңыздар.